Dostlar, алдыңғы кескенде өздеріңізге айтқам, осындай талқы берем деп, бұйырса осы 1-2 күнде мен осы өздеріңізге айтатын боламын. Өнің кейінен дүкенімнің орнын білмей жатқан көптеген енді жолдастар қазір енді өздеріңізге көрсеткім келеді. Сіздер де көріңіздер, көзайым болыңыздар. Мына мен Текес ауданы, әлбір Текес ауданының орталығы. Ал енді мен дүкеннің орны тұп-тура мына көзі бар ағаш түбіне келсеңіз, мен дүкенім ұзында ғана тұрды. Міндетті түрде келіп өздеріңіз көретін боласыздар. Ал енді кескіндейді қазір енді өздеріңізге бірге алып жүретін боламыз. Бірінші жатқан кезде әрқандай ауыл аймақтардан тармақ дүкен жаман емес, жақсы көп жерден алынып кетті. Енді Чынара ауылдан ауылдар қана қалды, қазірдің өзінде оннан асып кетті. Ал енді осы кезеңде сіздер міндетті түрде тармақ дүкен ашатын болсаңыздар, сіздерге завод бағасында Шинжаңның негізінен базарын жарып отыр. 39 жаннан беттеріңізге жағып жүрген тауқыны беретін болам. Тармақ дүкен ашқан кісілерге пайдасын өздеріңіз көретін боласыздар. Ал енді менің телефон нөмірім болсын, барлығын өздеріңізге тастап кететін болам. Бірінші айтқан кезде телефон нөмірім 152 99 25 91 31 152 99 25 91 31. Осы телефон нөмірге хабарласып, Бейжингер Сұңғат 39 жандық Ерем киім кешек Ерем базарын ашуға, тармақ дүкен ашуға сіздер енді хабарлассаңыздар болады. Бірақ әр қандай ауданнан бір тал қана, қалашықтан да бір тал қана. Ал енді қазіргі нөмірге хабарласқан соң киімнің бағасы да қақтың қалтасы көтеріп тұр. Өздеріңіз көшеде ұрынбай-ақ міндетті түрде енді қалай десем болады енді. Осыншама енді қазақтарымның енді бірден-бір енді базарын осыншама ашып отырмын, аяқ киім, шапан, бірақ не десеңіз бәрі бар. Сол үшін сіздер де көріңіздер, көзайым болыңыздар. Әрқашан бізде сіздерді Текес аудандағы өзімнің бас дүкенімде тосатын боламын. Өніңген және де аудандардан ашылып жатыр енді. Бұйырса өгізде де жақсыда жаңалықта кескінді өздеріңізге жолдап отыратын боламын, құрметті достар. Рахмет. Айтпасыма жібермей тұр намысым себеп, маған барлығыңда бауырсың. Мен батырмын деп кеудеңді қағасың, өз өреңнің өлшеп білмей шамасын, сондықтан да беру қиын емес қой бойыңдағы батырлықтың бағасын. Бабам батыр болып еттеп шіренбе, жетімде де жет ата бар бұл елде. Өткендердің ерлігіне тығылмай өзің қандай ерлік қылдың? Түгенде батыр болған атаң Берлин алғанда, ағаларың барған кезде ауғанға, ал сен бауырың туысыңды тепкілеп, жақыныңды жек көресің жауданда, сонан кейін батырмын деп шығасың.